Ассалаумағалейкум, достар! Көңілсіз музыка. Құрметті халайық, бұл жалпы жаңа канал, Мұржа каналы, жаңа форматтағы канал. Себебі қазақ тілін меңгерген және басқа тілді меңгермеген азаматтардың басым көпшілігі дискриминацияға ұшырап жүр. Салыстырмалы тұрғыда, Англияда туылған бала мен Шардарада туылған баланың кругозоры, екеуі деңгейі екі түрлі болады. Неліктен? Өйткені контент, материал, ақпарат аз. Статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, мамандардың 30% ғана өз мамандығы бойынша жұмыс істеп жатыр екен. Сонда қалған 70% қазақ, 70% бітіруші түлек мамандықтан адасып жүр деген сөз. Біз енді бұл мәселені түбегейлі шешпесек те, барынша өзіміз қолдан келгенше үлесімізді қоссақ дейміз. Мектеп бітірушілердің басым көпшілігінің проблемасы — ол мамандық таңдай алмайды. Себебі алдында айтып кеткендей, ақпарат жетіспейді. Оқушылардың басым көпшілігі ҰБТ ға гранты көп пәндерді таңдап, сол грантқа түсіп, кейін жоғарғы оқу орнын бітіргеннен кейін өз мамандықтарын алмай, өзге салаларға кетіп жатады. Осы жобаға әр мамандық иесінің кәсіби шеберін шақырып, елімізде экономист, бухгалтер, қаржыгер, банкир деген мамандықтармен қатар тағы да басқа мамандықтардың қыр сырын ашып, 11 бітірген жас түлектерге жол көрсетпекпіз. Біз 15-20 минуттың ішінде сіздерге мамандықтың кухнясын көрсетпесек те, мамандықпен таныстырамыз. Ары қарай егер қызықсаңыз, оны зерттеп, сол саланы алып кетсе деп үміттенеміз. Арнамызға жазылыңыздар. Тіркеліңіздер. Лайк лайк басыңыздар. Басыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Және қандай мамандықтарды мамандықтар және қандай так, арнамызға тіркеліңіз дегенді айтшы. Арнамызға тіркеліңіздер. Лайк басыңыздар және қандай мамандықтарды күтесіздер, астына пікірге жазыңыздар. Біз сіздерді күтеміз. Иә, біз еще жарнамашы, интеграция беретін адамдарды да күтеміз.